Музейдің ішінде, достар, мынандай нәрсе бар. Құлағыңызға мынаны қоясыз да, мынаны басқан кезде тарихын айтып береді. Мына қылыш та, достар, қанша біздің заманымызға дейінгі 57-жылы сонда табылған қылыш. Шіріп жатыр, бірақ ағаш сияқты шіріп жатыр. Баяғыда балықты аулаған қалай, міне, осындай заттармен. Мынау қайықтың жаңағы жүзген кезде қайықпен көмектесетін весло деп айтады ғой, сол аумен. Мынау қайықтың бір бөлігі. Осындай музейде жүрміз. Oh, sorry, sorry. Баяғы кезде табылған заттарды қосып қосып жинап, осылай істеп қойған ғой, выставка жасап.